бәріне не болған әлде олар да мұның да ашапасы сияқты өзінің қатты шаршағанын сезді осы кезде мұның өз телефонына қоңырау келді алло сіз звондадыңыз ба шетелде аты танымал болған актрисаның қазасын естіген ер адам бір сәт мәңгіріп тұрып қалғандай көрінді даусына қарағанда жасы алпысты алқымдаған ау көз алдына қасқа бас қарны шыққан еркектій елестетті біраз уақыт үнсіз қалған ер адам ертең келетінін тағы бірер досына хабарлайтынын айтты үйдің іші қара көленке тартты жарықты жағып еді манадан тұмшалап тұрған көңілсіздік сәлде болса ыдырай бастағандай болды бүгін өзімнің үйіме жетіп алуым керек дегенді ойлады Нағашапасының апасының жатын орнын көзбен тағы бір рет шолып өтті бірнеше күн өліп жатып қалған үйдің үрей шақырып құтымды қашыратын бір сыры болатынын осы жолы түсінді мүрделермен күнде жұмыс жасап жүріп осындай үрейге билетті ме екен тап қазір есінде жоқ нағашы апасының төсегі шашылып қалыпты жастығының астынан бір кітапша көрінді әйелдер жақсы көретін арзан қол роман шығар әлде күнделік пе әй бірақ мына заманда күнделік жазатындар қалды дейсің бе бірақ өнер адамдарының күнделік жазбайтындары сирек шығар деп ойлады өзінше жорамалдап кенет Жастықта ашып кітапшаны алам дегенде өзінен өзі шошынып сүрініп кетпесі бар ма екі қолымен тіреп құламай қалды қолын төсектен алған кезде қолына жабысқан жылбысқы шырышты көріп өзінен өзі шошынды жұмыстағыдай медициналық қолғап кимеген қолдарын қайта қайта сықылап жуып тіпті иіскеп те көрді адамның кейбір мүшелерінің әлдебір жылбысқы қабаттармен жабылатынын медицинада адипоцирум деп атайды көбінесе түгел ағза емес кейбір бөліктері ғана балау секілді түрге сары түсті бұл зат ұзақ жылдар бойы ағзаның бүтін бұзылмай тұруына көмектеседі ал ағзаның тіндері бүліне бастаған кезде осы май жасушалары ферменттер бөледі мұның қолына жұғып қалған осы сұйықтық болатын ол ашық жараға түссе тірі адамды өлтіруі мүмкін бір сәт бөлмеде біреу уфв -уф деп күрсінгендей болды уфв өз құлағына өзі сенбейін десе де естігені естіген рас нағаша апасының күрсінгенін естіген емес бірақ мына дем ал соныкі сонда адамның жаны болады деген сандырақтың рас болғаны ма дененің ішіндегі мүшелерін көзбен көріп қолымен ұстап жүргендіктен тек көргеніне ғана сену оның дағдысына айналған көзімен көрмеген нәрсеге сене алмайды адамның жаны болады уақыты келгенде ол денеден бөлініп ұшып шығады дегенге онша иланбайтын адамның денесін күн сайын сойып жүргендіктен бе ондай ұғымды миына сыйдыруы қиын адам өлгеннен кейін өзінің салмағынан бірнеше грамм жоғалтады бірақ ол жанның емес дене өзінің ылғалдылығын деп бір қайыратын бұдан әрі неге олай ойлайсың деп ешкім оны мазалаған емес кеткенше асықты өзінен өзі зәресі кете шошынғаны басылар емес кітапшаны да алуға батылы жетпеді Ертен еді тазалайтын кәсіби фирмаларды шақырту керек қайтыс болған адам жатып қалған үйдегі ауада ұшып жүргеніне еденге сіңген бактерияларды жоқ қылу үшін мол концентрациялы арнайы химияны пайдаланып құрғақ бумен зарарсыздандырмаса болмас өмірден көрері де бастан кешірері де азабы да аз болмайтын адам деген бейшараның көмілуі оның осы қысқа өмірін тым жеделдетіп жібереді екен менің нағашы апам қайтыс болып еді деп ешкімге айта алмады ерсілі қарсылы адам ағысы сапырылысқан осынау үлкен қалада өзі де саяқ ғұмыр кешіп жатқан жігіт ішкі ойларын уайымын өз ішіне жасырып қымтап үйренген мінезімен ешкімге ештеңе деместен жұмысынан сылтау тауып сұранып шықты бас аяғы үш адам бірі жұмыстасы бірі танысы бірі өзі үш еркек жерлеу рәсімін жасады жерлеу бюросындағылар бұлар айтқан барлық өтінішті орындап актрисаға арнайы макияж жасап тырнағын маникюрлеп бояндырып жасандырып ең әдемі көйлегін кигізді оларға хабарласып негізгі жұмыстарды атқарған кешегі телефонмен сөйлескен ер адам өзін халил деп таныстырған ер адам расымен де жасы алпыстарға еркін енген шашы жылтырап қалған ер адам болып шықты мұның долбарының шатысқан жері бір аяғын ақсай басады екен актрисаны жерлеу кезінде көз алдында шөгіп кеткендей аса қайғырған да осы кісі болды бар болғаны қызметтес болса да нағы жақындай қайғырған жақсы адам екен деді бұл ішінен бұл бір мейірбан адам болды ғой Нағаша апасын сыйлайды екен өзі болса осы күндерде көргендерінен есін жиі алмағандай сүлесоқ ойы қайда бытырап кеткендей туыс дегеннен нағашы апасын енді тапты дегенде бауыр басып үлгермей жатып айырылғанына іші удай ашыды аямен де таныстыра алмағаны ай қабірге түсіріп жатқанда нағашы апасының бет жүзін ойына ұмытпастай жазып алмақ болып зерттей қарады бұл жолы өткендегідей жыламады өкініші ғана ішін жетіп барады өкініш ай сенің жүрмейтін келікпейтін жерің бар ма өзін өзі кінәлаған сезім еңсесін көтертер емес халил көлігімен шағын мейрамхананың алдына тоқтады өзімен өзі оңаша отыратын жері бар кафеде кісіде, де аздау өзге бұл көріп жүрген кафелердегідей шарап пен шылым иісі де сезілмейді ер адамның тапсырыс бергеніне қарағанда бұл жерге жиі келетінге ұқсайды қымбат шарапты аузына апарар апармаста халил бұған ойлы көзбен қарап сен сонда інісісің бе деп тағы сұрады әпкесінің ұлымын анам қайтыс болып кеткен оның мұрагері жоқ сияқты еттегенім дегенім ғой бұл үндемеді айтпақшы мен режиссермін кезінде сенің нағашы апаңа ғашық болғам ол дегенде қаншама жігіттің көзі оттай жанатын ол бірақ жарыққа үймелеген жынды көбелектей сол жігіттердің ішінен тек мені ғана таңдап еді халил масаттанғандай болып басын шалқайтып күле түсті де бірақ өз еркі өзіне бағынбай көзін көлегейлеп отырып қалды еркек еркектің қасында отырып жыласа оны жұбатуға бола ма қалай жұбатады өзі деп ойлады бұл іштей е, -е кеше нағашы апамның қайтыс болғанын естігенде есінен танып қалғандай болғаны бүкіл шаруасын зыр жүгіріп бітіріп бүгін жерлеу рәсімінде қатты қайғырғаны тек жақсы әріптес болғандығынан емес екен ғой несі бар нағыз джентльмен десе де болады халилдің айтуынша әпкесі өзінің өмір бойғы жиған тергенін аямай салдырған үйін ешкімнің атына жазбапты ешқандай сенімхат болмаған ерге шықпаған бала тумаған жалғыз баста елдің бір басына деп жиған тергені аз емес көрінеді зәулім үйді айтпағанда қымбат көлігі мен есепшоттағы ақшасының өзі жарлының біраз жырғауына жетер сен өзіңнің жиен інісі екеніңді қалай немен дәлелдей аласың ештеңемен дәлелдей алмаймын олай болса сен ол үйге мұрагерлікке таласа алмайсың ғой таласпаймын маған ол қажет емес сонда қалай солай мен бар болғаны оның апасының ұлымын нағаш апам жас кезінде кино жұлдызы болып кейін шетелге кеткен сол жақта ұзақ жыл тұрып елге оралғанына көп уақыт бола қоймағанын білетін шығарсыз шешемнің аманаты мен бұл кісіні табуын тауып алып едім бірақ өмір бойы өзімен өзі жалғыз жатақ болып қалған адам өзіңіз деп тапқаныма қуана қоймаған сияқты сенсеңіз бұл менің екінші жоқ Шүші мәрте келуім ол мені қарсылады бірақ ашылып ештеңе айта қоймады солай де солай ендеше мен қалайша оның мұрагері едім деп айта тіпті фамилиям да бөлік халил иығы қиқаң еткізді өзің қызық жігіт екенсің сонда түк алмайсың ба бір амал жасауға болады ғой қажет болса заңгер адвокаттармен сөйлесейін жоқ әуре болмаңыз қажет емес өзің қызық жігіт екенсің нағашы пасының үйі белгіленген мерзім ішінде туыстарынан мұрагерлік қоғы бар ешкім табылмаса мемлекет меншігіне өтеп деген шешім шықты оған дейін үйге белгі салынып уақытша тұтқындады бұның қолында қалғаны нағашы апасынан жалғыз белгі сырты қызыл былғармен қапталған кітапша ғана қанша рет қолына алып оқиын десе де бір түрлі жүрегі дауалар емес бір нәрсе кедергі болатын сияқты бір нәрсе ойын әр жаққа ғашып қолын қағып оқытпайтын секілді әлде күнделікті халилге бергені жөн мүмкін ішінде мен білуге болмайтын маған еш қажеті жоқ сыры айтылатын шығар ал халил қанша дегенмен жас кезіндегі жақын адамы ғой әлде жата берсін бе сол жолы халилдің шарапты сыздықтата ұрттап отырып айтқан әңгімесін қайра есіне алды осы кезге дейін байланысты үзіп алған едік бірақ оның өмірі осылай өте аянышты аяқталады деп еш ойламаппын деген халил әлденеден күдер үзгендей беті қайтқандай қинала отырып сөйледі кезінде жігіттің сымбаттысы болғаны көрінеді менің нағашапамның апамның таңдауы бекер емес деп ойлап отырған бұл халилдің әңгімесіне көңіл бұрды халил іштей өткен күндерінің беттерін парақтағандай тоқтап тоқтап барып сөйлеп отыр біздің театрға алғаш келгенде одан көзімді ала алмай қалған едім жанары жарқ жұрқ еткен ар жағында есті алып кетер тұңғиығы бар сол көзге арбалып қалдым ғой мен бойы тіптік аяғы түп түзу демалғанда омырауы көтеріліп басылып тұратын белі қылдай ол қыз ұзын шашын арқасына сілки жанымнан өтіп кетсеқ, ақ магнитінің ерекше қуаты мені тұрған орнымда жіпсіз матап есімді жиғызбай өзі кеткен жаққа қарай тартқылай жөнелетін өзім тұрған орнымда қалшып қатып қалсам да бар ойым қиялым сол қыздың соңынан ере кететін сол кезде ол ең талантты актрисалар қатарында саналатын оның рөлдері де елдің аузында иә ол ролдеріне өзінің жанын салушы еді көре алмағандар оны жынмен байланысы бар сол жындардың көмегімен рольге еш қиналмай еніп кетеді деп өсектейтін ондайға мән бермейтінмін көре алмаған жұрт не демейді мен оның жалт еткен қарасымен жалғыз жымиысының жолында бәрін құрбан ете алатынымды түсіндім мұның қауіпті екенін де ішкі түйсігіммен сезетінмін кейін оның да маған кетері емесін сезгенде есіріп бір сезім алды артыма қаратпады оның шарапқа құмарлығын да шылымды еркектерше бұрқырататынын да елемедім ондай сұлуға бәрі жарасады деп ойлайтынмын біз барынша еркін өмір кеше бастадық мен тіпті заңды түрде некелесу туралы да ойлап жүрген едім тіпті үйде келіншегім мен екі баламның барына қарамастан өзім сүйген актрисаның мінезінің қиын екенін онымен бір шаңырақтың астында тұру оңай болмайтынын ішім сезіп тұрса да оның қасынан кете алмайтын едім халил маңдайын ұстап отырып қалды ұзақ отырды тіпті бір сәтке қалғып кеткен сияқты да көрінді осы отырысында өзімен өзі сөйлесіп отырғандай көрінер ед бұл өзіне газды сусын құйып алып жатқанда халил сөзін қайта жалғады сен кеше оның қолындағы жасыл түсті көзі бар сақинаны байқамадың ба бұл иығын қиқаң еткізді адам өліп жатқанда оның саусағына қарайтын мұрша болушы ма адағылар мүрдеханадағылар шешіп алған шығар деп күрсінді халил өз сұрағына өзі жауап беріп ол өте қымбат сақина еді мен сұлу да қылықты әйелге үйленейік деген сөзді айтайын деп сол сақинаны алып келген едім пәтердің кілтін өзімде бар кілтпен аштым аяқ киім шешетін дәліз қараңғылау әдейі тосынсый болсын деп есікті дыбыссыз ашып жарықты да жақпадым қалтамда сақина салған қызыл барқыт тысты қорапша өзім қуанып бұрын үйленген болсам да көңіл күйім сондай тура жас жігіт сияқтымын нағашы апаң еркек шора деп айттым ба ол ас үйге жоламайтын ол жаққа бұрылмай душ қабылдап жатыр деп едім онда болмай шықты жатын бөлмеден де байқай алмадым қонақ бөлмеде көрінбеді бір жаққа кетіп қалуы мүмкін бе дегенді ойлағаным сол жатын бөлмеден тысыр еткен дыбыс күбірлеген дауыс естілгендей болды барсам бастапқыда байқамаған екенмін ол кереуеттің астына кіріп кетіпті актрисалардың арасында образға кіріп кететіні болады мен оны басында ойын деп қабылдадым кейде бұл өзгеріс оның әлгі бір рөльді алғаннан болды ма деп ойлаймын жасөспірім шағында зорлыққа ұшырап есі ауысып кеткен қыз туралы фильмді көріп едің сенің нағашы апаң оны тек роль деп қараған жоқ сол арқылы өмір үшін күресті көрсеткісі келді ол үшін бұл роль бүкіл әлемге депрессияның қандай болатынын онымен қалай күресу керегін көрсетудің жолы еді бір күні ол тіпті шектен шығып қолындағы шылыммен ұйықтап кетіп өртенуге шақ қалғанда арнайы маманның көмегі керек екенін айтқан ол тыңдамады өзін аямайтын сен білесің бе білмейсің бе рольге қатты тырысушылық кезінде актер барлық сезімін шығарады мүмкін еместі орындаймын деп шығармашылық қуатынан айырылады маған ол зорығып кеткен сияқты эмоционалдық көріністердің көптігі соққы болды ма деймін кейде тым қатты жұмыстанып кетсең де қиын бұл кейде рольге жан бергеннен бұрын сананы құр шаршатып ешқандай жеміс бермейді бұған жібермеу үшін режиссер өзінің актерлерін қолдап шығармашылық тонуста ұстауы тиіс сөйтіп мен оны кереует астынан шығармақшы болдым тезірек қуантсам деймін жас едік жүрегім махаббатқа толып тұрды жаным тұршы бері саған сыйлығым бар ол басын көтермеді жаным мен еңкейіп оны қолынан тартып өзін сүйіп алмақшы едім ол оқыстан баж етті жақындама өлтірем оның қолындағынан көгініс көкөніс турап жүрген көк саптып, шақты көріп өзімде шошып кеттім саған не болды бұл мен ғой халилмін жақындама мен сенен қорқамын оның сол сәттегі түрі алабөтен қорқынышты еді көзі мағынасыз күйде шарасынан шығып үрейге толып тұр танауы қусырылып ернін жымқырып алыпты өзі дірдір етеді мен шынымен де шошыдым бұрын сонды мұндайын көрмеген едім оның есін жиғызбақ болып сүркілеп-сүркілеп жібердім де көтеріп алып төсекке жатқызып құшағыма алып шашынан сипадым. Олмаған өзі ойнап жүрген рольге қатты кіріп содан шығалмай тұрғандай көрінді. Құшақтап сүйіп жатырмын сол кезде барып ол тынышталғандай болды өксіп өксіп жылап менен кешірім сұрады олар бізді өлтіргісі келет, деді сосын бізді жоқ мені құртқысы келеді сосын менің рол дерімді өз алмақшы кету керек қашу керек оның ақыл есінде кінараты барына еш күмәнім қалмады өйткені ол өлтіргісі келіп жүрдеген адамдарды мен де танитынмын олар мүлдем ондай адамдар еместі. мен оған жасыл көзді қымбат сафинаны сыйладым шаттана қуанып қолын шапаттағаны мойныма асылғаны ерекше нәзіктікпен ернімнен сүйгені көңіліме ұнап тұрса да ішімде бір күдік пе өзіме сенімсіздік пе түсініксіз сезім бұғып қалып қойды мен оған үйленейік дегенді айта алмадым кейін осындай жағдайлар тағы да екі үш рет қайталанды ол өзінен өзі көтеріліп ашуға мініп аузына келгенді айтып немесе болмашыға еңіреп жылап жылап болып сақылдап күле салатын осының бәрі менің жүйкеме тие бастады сіз өзіңіздің қарақан басыңызды ғана ойлапсыз менің жүйкеме тие бастады дейсіз өзіңіз ұнатқан әйелге сүйеу болып оны емдету керегін ойламадыңыз ба деді бұл ақыры шыдамай кетіп иә дұрыс айтуың дұрыс халил қапелімде сөз таппай сасқалақтап қалғандай көрінді ол кезде психолог дегендер жоқ па білмедім ал психиатрға апарам қаратам деген ұсынысыма көндіре алмадым мен бірте бірте одан суынып бара жатқанымды байқадым актерлер арасында да оның аурулы екендігі жайлы әңгімелер шыға бастады өзімді кінәлаған кездерім болды бірақ сенің орныңда басқа бір еркек болса да суынған болар еді деген оймен өзімді ақтап алушы едім ол менің өзінен қашқақтай бастағанымды сезді бірінде топ адамның көзінше келіп менің жер бетіндегі ең оңбаған адам екенімді айтып бетіме түкіріп кетті мен бұған түкі ренжігенім жоқ осыдан кейін барып өзімді кінәлауға еш себеп жоқ деп шештім де бір түрлі жеңілдеп қалғандай болдым ақыры өз үйіме әйеліме балаларыма оралдым кейін біреулерден оның шетелге кетіп қалғанын естідім бастапқыда жан дүниемде қопарылыс болғандай түсініксіз сезімде жүрдім де артынша ол туралы ұмыта бастадым тіпті ұмыттым десе де болады қандай адамсыз ұнаттым сүйдім дейсіз ал оның басында қиындық болғанда мүлде есіңізден шығарып жібересіз артистерді махаббатқа тұрақсыз келет дегенді неге айтады десем жә болды сөзді бөле бермесейші мені кінәлай бер одан маған келіп кетер жоқ мен онсыз да қиналып жүрген адаммын иә қай жеріне келіп едім аа иә бір күні теледидардан оның аты жөнін естідім өзімнің құлағыма сенсем де көзімнің көріп тұрғаны мүлдем басқа адам еді мен білетін талдырмаш сұлудың орнында беті жалпиған ебедейсіз семіріп кеткен кәрі әйел отырды ол өзінің енді өнер жолында емес басқа салаға бұрылғанын шетелде жеткілікті тәжірибе жинағанын айтып жатты айтпақшы тағы бір бокал ішейік те де, тұрайық деді халил өзі тапсырыс берген шарапқа өзі рұқсат сұрап ол масайып қалғандай көрінді адам деген жалпы қызық қой мысалы нағашы апаң шет елден қайтып оралғанда мен де жас емес едім шаш түсіп қарын пайда болып өзіме үлкенді кіріп келе жатқанын мойындайды бірақ бір кезде өзің ғашық болған сұлулардың қартайғанын көзінің асты қалталанып күлгенде бетінің әжімі көбейіп кеткенін кезінде өзің қолыммен орай құшақтасам деп арман еткен қыпша белдің қалмай бөксесі толып шын май басып кеткен сары қарын әйелді көргенде оны кешіре алмайсың мен қарап отырып одан жиренгенім есімде оның өзіне қарамай осынша өші бар адамдай сүйкімсіз жексұрынға айналғанына ренжідім бе әлде сөйту арқылы өзімнің бір кездегі басымды сауғалап оны тастай қашқанымда ақтап алғым келді ме оны өзімде түсіне алмадым сенесің бе екеуміз бір қалада жүріп бірде бір рет жолыққан емеспіз оның үстіне ол біздің саладан алыс кетіп ешкіммен араласпайды деп естідім сіз ренжісеңіз айтайын нағашапамның трагедиясы сіздің өзіңіз болуыңыз да мүмкін ғой тіпті ол сырқатқа шалдықпағанның өзінде уақыт өтіп қартая бастағанда бәр-бір теріс айналып басқа жас актрисаларға ауып кетуіңіз ғажап емес ол сізден басқа ешкімді сүймегені көрініп тұр тұрмысқа да шықпаған ал сіз оны эфирден көрген кезде жыныңыз келеді сонда қалай болғаны уақыт өте келе сіз өзіңіз де шашыңызға ақ кіріп қарныңыз шығып бір аяғыңызды сылтып басып жүріп бұл сөзді жігіт ызамен айтты ал байғұс әйелдің қартайғанын кешіре алмайсыз Қартайу табиғаттың ешкім қарсы тұра алмайтын заңдылығы екенін біле тұра соған әйелдің өзін кінәлайсыз нағыз өзімшіл көрсеқзар адам екенсіз арыстың бүгін ешқайда барғысы келмеді төсегін жинап о бастағы сарғыш түсі әлде кірден әлде күнжегеннен оңа бастаған шағын ас үй шкафын ашып жауып жүріп өзіне ас дайындаған болды асқа да тәбеті жоғын біліп тұрса да тырысып бақты терезе алдына барып төменде ерсілі қарсылы жүрген тұрғындарға қарап тұрып екі қолын айқастырып ойланып кетті халилден естігені ойын оңға бөлді Нағаш апасының мұның шешесімен екеуі апалы сіңілі бола тұрып бір біріне еш ұқсамайтыны тіпті өмірлері де бір біріне қарама қайшы мұның шешесі қарапайым әйел шешесінің еш уақытта жалғыз ұлынан бөлек ойы болмағанын өзі біледі жасанып кейімде кемеген кимеген қайран шеше ұлын оқытам деп мереке күндері де жұмыс жасайтын оның алданышы мұның өзі еді ал нағашы апасына көріп те берген атағы да болған бірақ өмір бойы жалғыз ең ақыры иті де өліп қалды осылай ойлағанда бойы мұздап кетті өзінің де жалғыз екенін мойындағысы келмеді ая бар ғой қалайша жалғыз болады ал егер ертең үйленбекші болғанда қыздың ата анасына мынау туысым деп кімді көрсетеді мұның жал құйрығы болып кім жүреді бірде екілі досы жұмыстасы шешесінің көзін көргендерге өтініш айтар бірақ бөтен адамдар мұның жағдайын сезіне ала алилдің әңгімесі оның көңіліне көп күдік қалдырды бір сұрақтан бір сұрақ ол сұрақтардың жауабын іздемей ақ тып тыныш жүре беруге шыдама жете кімнен біледі қалай біледі нағашы апасының жастығының астынан алған қызыл былғары тысты кітапша оның көңілін күпте еткен сұрақтарына жауап беретіндей көріне беретіні несі мүмкін ол жай жазбалар шығар тағамдардың мәзірі болуы да мүмкін ғой ал егер күнделік болса ше Еш уақытта біреудің жазған күнделігін оқып көрмепті туысқаның өнер адамы болса және ол мына өмірден өтіп кеткен жағдайда оның күнделігін оқыған жөн әлде біреуге берген жөн бе кімге береді халилге ме ішінде әйел адамның ешкімге айтылмайтын сыры болса оны айдаладағы бір жиені оқып білсе ыңғайсыз емес пе тұра тұр ал егер ішінде бір аманаты өсиеті кетсе оны оқымасам қайдан білем жігіт өткен жолы өзі анасының киімдері тұратын тартпаға салып қойған қызыл былғарымен тысталған кітапшаны қолына алды бастапқыда оған шапасының апасының күнделігі шашыраңқы жүйесі жазылғандай көрінді мен бақыттымын ақыры өзім армандаған рольді алдым енді менен сұлу менен атақты актриса кім болуы мүмкін деп жазыпты басында басқалар актерді режиссердің мына жерде қорқасың ал бұл жерінде күлесің дегенін орындаушы деп есептейді бұл бұйрықтардың тапсырма емес одан шыққан нәтиженің актер ойыны еместігін бәрі бірдей түсіне бермейді ойын дегеніміз нәзік психологиялық иірім осыны ұстап отырып өзге адамға айналуын керек ол қараптан қарап тумайды жанды кеңістікті сезініп әлдебір әрекеттің себебін түсінуден ғана келеді осыдан келіп өз идеяңды түсінуге қажеттілік туады актерлерді үйретілген ит емес фильтр сүзгі деп қарау керек актер әрі мотор ол шығармашылықтың барлық азабын өзінен өткізіп барып жасайды осындай режиссерлерді жек көрем бөлмеге аяғымның ұшымен басып асықпай кіріп осылай есіктің оң қапталына таман жерде еден сықырлайды сен итті оятып алудан қорқасың диванның сол жағынан айналып өтіп ірі планға ілігесің терезеге қарайсың міне осылай мұның бәрі монтаж үшін ғана керек ал көрерменмен мен психологиялық ойын қайда қалады сонда визуалдық әсер мен оператордың еңбегі арқылы ғана шығатын фильмдер осындай жұмыстың нәтижесі ол жерде актер ойыны ғана жоқ бірақ осы бір ғана жоқ бәрін құртады қатты шаршадым бір әрекетті бірнеше рет қайталайтын дубльде өзіңді толық арнап ашылып бар күйіншіңді жеткізіп ішіңнен өртенген сәтіңді беріп жатқан кезде тоқта дейді бұл жерде ең қаталы эмоционалдық сәт. Ойлануға уақыттар, шоқты сөндіріп алмауым үшін процесті созуға болмайды бөгеттер маған күресуге қиындықты жеңуге мүмкіндік береді кейде торығуға келеді мұның арты комедия бәрін жек көрем бәрі жиіркенішті құрып кетсінші әбден шаршадым ешкімді көргім келмейді жиырма үш нөл алты жүз тоқсан тоғыз адам бәрінен бұрын өзін жоғалтудан қорқады бір роль енген кезімде енді бірнеше минут аялдасам қайтып шығалмай қалам деп қорқатымын. бұл үрей қорқынышымның негізі жоқ деп бірде бір дәрігер айтқан емес олар адамның психологиялық құрылымы тұрақсыз екенін біледі мен де білем мысалы мас адамның роліне ену үшін түсіру алаңында мас болып жүрмейсің не ішіп бармайсың алдымен өзің оңаша отырып ішіп сол сәтіңді камераға түсіріп ертеңінде өзіңді көргенде төбе шашың тік тұрар еді кейіпкерің сияқты ойлап кейіпкерің сияқты жүрем деп бірте бірте соған болмысыңмен ұқсап бара жатқаныңды сезу бұл үрей тудырады соңғы фильмде режиссер біздің бірнешеуімізді рольге жан беру үшін жындыханаға салды ессіздіктің құпиясын білуге қатты тырысқанымыз сондай бір күні ойдан шығарылған досым пайда болғанда мен одан қатты қорықтым бәрінен бұрын ең же көретінім рөлдегі фальш көрерменді алдау өзіңді алдау оған апармау үшін бойыңдағыны сығып беруің керек бірде маған жоғалту сезімін бастан өткеруім керек болды ең қымбатыңды ең қимасыңды жоғалту сезімін өткір сезіну үшін қымбат әшекейлерімді таратып бердім туыс менде о бастан жоқ жақын достарымнан да бездім бұның бәрінде де жүрегім ғана ауырды ал ішімнен шыққан баламды танымайтын білмейтін адамға бере салған кезде мен бұдан қиналысымның одан әрі күшейгенін сездім жүрегім емес енді жаным ауырды жан да сыздайды екен ештеңе көмектеспейді депрессия кейін ол депрессиядан шыққанда өмірімнің осы кезеңін еске алғым келмейтінін балам жайлы ойлау қайтадан депрессияға әкелетінін ойындадым. Мен күнделік жүргізе бастадым жүйкесі ауыратын адам басқа не істейді оны кім тыңдайды кейде мен оянсам қайтадан ұйықтай бергім келеді оянсам мынау өмірім тірлігім менікі емес секілді менің өзім де өзім емес сияқтымын осы бөтен өмірден бөтен елден еш уақытта жаныңа маза бермейтін естеліктерден қажығаным сондай осы күнделікті қиқымдап тұрып жыртып мейімді телефонды өшіргендей біржола өшірке бергім келеді бірақ қайда қашқанда қайда барам өзіңнен қашу қиын екен тіпті күнделікті де жырта алмаймын ол маған қоқыс салатын жәшік сияқты бүкіл ашу ыза мұңым толғанысым бәрі осы күнделікте тоғыз он жүз болды бітті бәрі осымен соғыс бітсін өзіме ор қазғандар мен қастандық ойлағандарды кешіремін оларға орнымды босатам енді мен үшін бұл жерде қызығатын ештеңе жоқ Қызған шақтар мен өсекшілер емін еркін менің орныма жайғасыңыздар 11. 11. 199. айнаға қарағым келмейді дүние ай мен жанарымды жарқ еткіссе мен деген жігіттер отыма күйіп қала жаздайтын сол күндер өтірік пе небір сымбатты жігіттердің мен күлсем сыңғырлаған үніме арбалып қалшып қалатындары ше маған ғашық болған фотографтар журналистер қайда маған роль үстіне роль сынған режиссерлер қайда құрып кетті шетелдік танымал журналдың мұхабасына шығып жоғары рейтинг жинап берген дәурен менің басымда болмақ па осының бәрі түспе әлде менің өзім түстің ішінде жүрмін бе жиырма бір он адамның өз сөзі өзінің тағдырына әсер етеді деген рас па жас күнімде қалжыңбас жігіттердің әзіліне жындысың деуші едім сүйсінсем де жынды деу әдетім бүгін дәрігер маған шизофрения деп диагноз қойды Паранай дегені тағы бар код жиырма бүтін нөл ол жынды деген сөз емес пе бес бүтін екі жиырма 20... маған дизайн оның ішінде үйлерді әсемдеу безендіру ұнайды бұл деген нағыз шығармашылық жұмыс неге екенін дәрігер менен семіріп кетуден қорықпайсыз ба автобуста жүру үшін қорқынышты емес пе деп сұрады күлкілі емес пе ондай қорқыныш менде мүлде болған емес мені қорқытатын басқа сұрақ мен осы өмірде бармын ба менің ойларым деп осы жер басып жүргенім шынымен де менікі ме әлде басқа бір кейіпкердікі ме егер шынымен де басқа біреудікі болса ше мен содан қорқамын егер менің сүріп жатырмын деген өмірім өзімдікі болмаса мен соры қалың біреудің сөзін сөйлеп соның ми қатпарларында қатып қалған ойларды талғажау қылып жүрген болсам ше нағыз қорқыныш сол емес пе дәрігер бұл туралы сұрамады төрт бүтін бес жиырма жүйкесі ауырған адам тіпті өз сөзін айтуға өз тілегін білдіруге дәрменсіз болып қалады екен айналасындағылар оның айтқанын сандырақ деп қана қабылдауға бейім егер бір нәрсені олай емес деп дәлелдей бастасаң одан сайын ұшығады. егер мен бірден ені қалаймын немесе қаламаймын десем де оны аурудың белгілеріне жатқызады егер белсенді көрінсе оның ауру тарихына өзіне назар аудартқысы келеді деп жазады ал егер әлсен. дәрігерге мені емдеу үшін алдымен аурудың басталу тарихы оның қандай жағдайлармен байланыстылығын білу маңыздырақ екенін түсіндім дәрігер маған көмектескісі келеді мен оған алғашқы сырқатым кино түсіру кезінде байқалғанын айттым режиссерлер өз кино кинотүсірілімінен ғана көруді қалап сыншылар келешегінен үміт күткен актрисаның көркімен еркек атаулының көзін арбаған сылқым сұлудың аяқ астынан сырқатқа айналуы қалай десем екен өте әділетсіз жағдай өте ауыр басқасын білмеймін өзім үшін моральдық жағынан қиын болды өзіме атақ әперген рольге кіріспес бұрын диетаға отырып 15 бес килодай салмақ тастауым керек болды бұл оңай емес кейде тым жақсы салмақ азайып келе жатып кейде тоқтап қалады немесе кері процесс жүретіні бар күніге бір банка теңіз балығы мен жалғыз алма жеп жүре беретін болдым арықтағаным сондай арықтауға құмарлықпен кірістім Продюсер өз айтып тоқтатпағанда одан әрі арықтай беруші едім күн сайын 16 сағат бойы түсірілім жұмыстары жүйкені ширықтырып жіберетін ал галлюцинация ол туралы айтқым да келмейді мен адам сияқты уақтылы ұйықтап оянатын адамдарға қызғанып қарайтын болдым халил менің аурулы екенімді білгеннен кейін өзінен өзі суынып көп ұзамай жоғалып кетті үнемі эмоционалдық жағынан қиын жағдайда жүргенім жағдайымды одан сайын нашарлатты параноидты шизофренияға шалдыққан жас әйел үшін ендігі жерде жас әрі сұлу атақты болудың да еш қызығы жоқ еді дәрігер маған пролонгатор мадитен дәрілерін жазып берді екінші қиналғаным мұндай диагноз қойылған адамға балалы болуға болмайтыны туралы естіген сәтім бұл сырқаттың тұқым қуалауы мүмкін мен не істерімді білмедім өйткені осы кезде аяғым ауыр бұл жайында халилге айтып та үлгермедім бұл кезде ол менен суынып кетті айтуға да болар еді бірақ айтпағаным дұрыс деп шештім әйелінде екі бала қалған еркек үшінші балаң болады дегенге қуанбайтынына тіпті алдырып таста дейтініне сенімді болдым ба бала мен оны армандадым ба шешесінің жүйкесінде кінәраты болса ол бала қандай болады мен оны қор қылам жиырма ештеңе қызықтырмайды бұрын сағаттап айна алдында отыратын едім әдемі көйлектерімді киіп боянып көркімнен ләззат алып шашымды сәндеп жүргенде қалай кеш түскенін байқамайтынмын сосын өзімнің ролдерімнің ең әсерлі ұнамды жерін қайталап ойнаймын қате жіберген жерлерімді түзетемі соншама уақыт тырысқанымды ешкімнің көрмейтінін білсем де мен күн сайын осылай айнаның алдынан шықпайтынмын енді айна менің әжімдерімді санап салмағым ауырлағанын әшкерелеп мазақ қылған сатқын құрбым сияқты болып қалды Ролдерімде қызықсыз мен айнаны же көре бастадым бәріне сол айна кінәлі ақыры оны сындырып тынышталдым 28, сегіз он жігіт нағашы апасының күнделігінде өзі үшін маңызды бір нәрсе бардай жауып тастай алмай бетін парақтаған сайын баса алмады ең соңғы жағын ашқанда әлденені сезгендей жүрегі қатты қатты соғып атқақтап кетті мен оны көрдім мен сорлы туа сала одан безектей қашып бауыр басып қалармын деп қауіптенгенім сондай құтылғанша асығып сәбиім деп еміреніп те де, үлгермедім атта қоймадым баланың бағы ғой медбике расымен жақсы адам екен оны адам қылыпты атын арыс қойыпты келісті жігіт болып өскен екен бойы қандай сырықтай фактурасы актерге келеді өмір бойы өзімді ешқашан бала туған емеспін деп сендіріп келгенімде туа сала өзім бас тартқан ұлымның істеп келгені мені есімнен тандыра жаздады бір сәтте неше түрлі күйді бастан кешірдім тіпті миым ойлауды ұмытып қалғандай болды өзімді оның алдында қалай ұстарымды білмедім тіпті бір сәттік рольге де кіре алмағанымды айтсайшы сондай да болады екен кезінде маған көмектескен баланы алып қалған медбике қайтыс болыпты оның баланы алып жатқанда ешқандай да гауһар жүзікке де ақшаға да қызықпағанын ана болуға деген ынтазарлығы жеңгенін балаға қол созғаннан ақ сезгендей болған. Оның балаға барын беретініне сенгенім түйсігім алдамапты басқа ештеңе ойламай баладан тез құтылғанша асыққан кезімді көз алдыма қайта келгенде құдды кинодан үзінді көргендей болам көзін тарс алып бақырып жылап жатқан бала маған белгісіздіктің алда болатын қиындықтардың белгісіндей көрінді мен сол титтей сәбиден қорықтым медбике баланы жақсы өсіріпті бұл үшін оған алғыс білдіре алмайтын болдым өкінішті мен жіберген ақшаларды алып сирек те болса байланысқа шығып тұрған медбике әр хабарласқан сайын баласының мектепке барғанын мектепті жақсы аяқтағанын оға түскенін айтып тұратын бірақ ешқашан баланың суретін жібермеген әлде мен сұрамадым ба мүмкін қызғанған шығар міне туғалы бері көрмеген сол бала мені өзі іздеп келді нағашы апа дейді мені ешкім бұлай атап көрмеген өйткені мен әке шешеден жалғыз едім енді міне нағашы апаға айналдым өз ұлыма ха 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 бүгіндікке өзімнен өзім ызаландым мен ұлымды жалғызбасты медбикеге тастап ешқашан іздемесем де оның күндердің күнде іздеп келуі өзінен өзі қашып өткен өмірінің барлығын сызып адам үшін қайдан оңай болсын мен өзімнен қаштым десем де онымнан түк шықпапты мен секілді жүйкесі ауыратын оған қоса қант диабетінен шаршаған жалғызбасты әйелге бұл қуаныш па тосын жағдай ма айыра алар емеспін құдайым бұл сенің өткен шақтағы қателігінің нәтижесін көзімен көрсін дегенің бе бұл расымен азап екен оның ортаңғы жағы көтеріліп барып елі біткен қасы астыңғы ерінің сәл алға шығып тұратыны менің әкеме ал бойы мен көздері халилге ұқсаған екен мінезі тұйық өзін сенімсіз ұстап жасқан шақтана кіргенінен шай үстінде де сыпайы қонақ ролінен шыға оған мен туралы ештеңе айтпағанын түсіндім оған ештеңе демеймін нағашы апасы болып қала берейін ол кеткен соң көңілімнің жаңбырдан кейін жадырап сала берген күндей болып ашылып көтеріліп сала бергенін байқадым күні бойы көңілді жүрдім менің жын мінезім бар Иш уақытта өзімнің үйімнен ер адамды көргім келмейді мейлі ол менен туған ұл болса да он сегіз нөл мені қуантатын дүниенің өзі санаулы соның бірі ұйқы ұйықтасам қуанам бірақ ұйқы да таусылып тағы бір күн басталатынын білесің кейде ұйқым келмейді ондайда мені қуантатын сәт туса деймін кейде ішіп отырған тамағыма қуанам бірақ көбіне оның дәмін сезінбеймін өмірдің тым сұрқа екені мені бітпейтін мұңға батырады 08. 11. он диабеттің ауыр түрімен оң аяғымдағы гангрена мені титықтатты өкшемнен бастап кішкентай башпайыма дейін жайылып кеткен қара дақтардан аяғымды баса алмаймын жаным көзіме көрінеді іштен кеміріп жатырау бұрын ваза простаноммен тиактоцит деген дәрі құятын едім енді одан ешқандай жеңілдік жоқ ампутациядан қорқамын актрисаның аяғы ампутацияланғанын елестетіп көрудің өзі сұмдық емес пе үнсіз жылаймын телефонның өшіп жатқанына көп болды кімге хабарласам кім іздейді мені телефон өшіп жата берсін Арс звондаса жүрегім аузыма тығылып ауа жетпейтін сияқты болам ғой ол менің бұл күйімді көрмеуі керек ал басқаларға онсыз да керегім жоқ сұлу да талантты актрисаны бәрі ұмытқан оның орнына басқа сұлулар келген мейлі ұмытсын ертең оларда менің кебімді киіп ұмытылып қалар актриса болған тағдырымнан көрмесем он екі он күнделіктің бетін өзі жапты ма әлде қолынан сусып түсіп кетті ме ажырата емес басына көзге көрінбейтін жыбырлаған жәндіктер кіріп кетіп әр қайсысы әр ойды талғажау етіп мұның миына шабуыл жасап жатқандай бір ойды ойлап бастап келесі ойға көшеді сонда актрисаның ұлы ал нағашы кім Нағашапа апа дегені туған шешесі болып шықса мұның бетіне жел боп тимеген шешесі бұған кім болмақ ол мүлдем бөтен адам ба халил ше аяға не дейді Әпсәтте тегенін тигенін оңдырмай ұнтап жіберетін жойқын күш туралы естігені бар еді дәл сол жойқын күш жігіт аңдаусызда басынан қатты соққалып, қапелімде есін жия алмай қалған адамдай отырып қалды ішімдікке әуестігі жоқты. осы жолы тамағын жыртып өтердей ашы бірдеңе ішкісі келді адамның мүрдесі сақталатын жерде мүңкіген естің ортасында жүрсе де аузына шылым салмайтын осы жолы шылымның бірнешеуін қатар аузына салып тұтатып көк түтінді құшырлана жұтқысы келді сөйтсе ғана алапат түтін ішіндегі өксікті тұншықтырар еді сөйтсе ғана нағашы апасын іздеп келген күннен бергі көз алдында болған жағдайдың бәрі санасынан сүртіліп қалар еді санасы бұрынғы ештеңеден хабарсыз қамсыз күйіне түсу үшін есінен таңғанша, шу керек пе әлде дым білмей ұйықтап қалғаны дұрыс па ол есінен тана шаршағанын сезді әңгіменің соңы қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсті деген бөлім бар осы бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық